Сәлем, достар! Біз мына канал Диас Про 1 дегенге жазылайық. Айттым ғой, жоқ, Мобизен емес. Қалаған видеоды, қалаған нәрселерден де істеуге болады негізі. Мен настройка кіріп сөйттім. Мына мынаған жазылайық, мына каналға, Диас Про. Бұл көп интро істеп берді, маған интро істеп берді. Бірақ маған казах зг деген керек, андай Саян емес, дос. Саян деп жазып қойған, иә? Иә, Саян ғой, иә? Қазақ зг деп жазуым керек еді. Интро не сланский деп па? Көрдіңіздер, әртүрлі. 80 подписчик керек, ама маған да 80 подписчикка керек. Версияларында арналған сервер. Менің жаңалығым Нурик интрон. Міне, көрдіңіздер, азыз интрон дайын. Интро, интро көп бұда, интро, иә. Майнкрафт түсіреді, интро видеоға қалай қояды, өте оңай. Просто мен андай памятім аз да, сондықтан нәрсені көре салам. Міне, базар жоқ, интро. Күшті, ана. Сенің мына интро қатты ұнайды саған, маған. Диас Про 1. Диас Про 1 дегенді баспайсың ба, мына бір қоймайсың ба? Мынандай айналасынды қалай қойдың? Жаңа интро қалай күндіз ұйықтауға болады? А, мен ондайды білемін. Білемін мен ондайды. Ал мен айтатыным, жазылайық осыған. Қанша видео көрдіңіздер? Йо. Екеуміздің видеомыз бір ма, әлде менікінен көп па, сондай ғой? Әлде менікі көп па? Ал, короче, жазылайық, достар. Өтінем, бұл әшейін, ол әшейін, әшейін дей бересіздер ғой ана. Ана интро. Ой, жазылмаймын мен әшейін деп. Осы табайық, мен мына видеоның мына сөйтіп түсіре алмай қалған кезде. Міне, осыдан, осының астында міне тұр ол. Сосын бет оны басасыздар. Міне, сол интро. Ал жазылайық, достар.